Гонконгта мыңдаған студент қала басшысының резиденциясына дейін шерулетіп шаһардың келешегін талқылауды талап етті. Олар Қытайдың арнайы әкімшілік ауданы басшысы қызметіне 2017 жылы өтетін сайлауға үміткерлердің санын азайтуға наразылық танытып отыр. Белсенділер осы орайда Пекинді Гонконгтың экономикалық мәртебесін сақтамай, демократиялық өкілеттігін кеңейту уәдесінде тұрмады деп айыптауда. Ал Пекин бұны жоққа шығарды. Саяси сарапшылардың пікірінше, Қытай ішкі саяси реформалар жүргізуге мүдделі емес.